Петропавлда халықаралық «Глория» авторлық әндер фестивалі өтті. 23-ші байқау ерлі-зайыпты музыканттар Юрий және Надежда Ткаченколардың құрметіне ұйымдастырылды. Кешке Ресей, Татарстан және еліміздің әншілері қатысты. Ерлі-зайыпты музыканттар Юрий және Надежда Ткаченко атындағы «Глория» авторлық әндер фестивалі дәстүрлі сайыс. Халықаралық балалар және жасөспірімдер байқауы облыс орталығында осымен 23-ші рет ұйымдастырылды. Конкурс халықаралық сипатқа ие. Сахна төрінде елордалық, теріскейлік және Ресей, Татарстан елдерінің түкпір-түкпірінен жиналған бард әншілері өз өнерлерін көрсетті. Конкурсант из разных городов. Дәстүрге айналған халықаралық фестивальге біздің елден бөлек Татарстан мен Ресейдің өнерпаздары қатысуға өтініш білдіріп тұрады. Аталмыш байқау жыл сайын әртүрлі ұранмен өтеді. Бұл жолғысы Петропавл достық қаласы деп аталады. Жас орындаушылардың өнерін сонау Мәскеуден келген музыкант Павел Фахриддинов бағалап тәнті болуды. Сайысқа қатысушылар 5 номинация бойынша сынға түседі. Олар орындаушы, автор, дуэт, ансамбль, өлен авторы деп аталады. Мен негізінен фестивальде бақтарын сынап жатқан өнерпаздарға өзімнің ақыл кеңестерімді беремін. Осылайша олар өздерін сахнада қалай ұстау керектігін үйреніп, қобалжымай бар білгендерін ортаға салады. Кеште 80-ге тарта бард әншілері көбінесе өз шығармаларын орындады. Бүгінгі кешке қатысып жатқаныма өте қуаныштымын. Өзімнің жазған «Песня на выбор» әніме келетін болсам, оны бір күн ішінде шығардым. Туындымда әзіл мен сықақ бар. Орындаушы аталымы бойынша бағымды сынаудамын. Осы байқауға жыл сайын келіп тұрамын. Мұнда әрқашан жаңа достар тауып, тәжірибе алмасамыз. Халықаралық фестиваль 3 күнге жалғасады. Соңында лауреаттардың қатысуымен гала-концерт ұйымдастырылмақ. Тоғжан Ақмағамбетова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.